Есте сақтауды жақсарту әдістері. Дене жаттығулары бұлшықеттерді нығайтып, денсаулықты жақсартса, миға арналған жаттығулар ми жасушалары арасындағы байланысты күшейтіп, жаңа байланыстар түзеді де есте сақтауды жақсартады. Есте сақтауды жақсартудың қызықты әдісі есептер шығару және жұмбақ шешу. Мысалы, судоку шешу немесе пазлдарды құрастыру. Мұндай ойындар есте сақтауды нығайтады, себебі үнемі нысандар арасындағы байланысты табу керек. Яғни, бір нәрсемен екінші нәрсені байланыстырып отыру қажет. Есте сақтау жақсы болу үшін күнделікті келесідей әрекеттер жасап отыруымыз қажет. Бірінші, өз іс-әрекетіңізді дауыстап айту. Басында бұл әдіс оғаш көрінгенмен, кейін нәтижесі болады. Есте қалмайтын күнделікті іс-әрекеттерге назар аударып, ми басқа сезім мүшелерінен түсетін сигналды қолдануы мүмкін. Бұл әдістің мәні күнделікті ағымдағы тапсырмаларға назар аудару болып табылады. Екінші, бір нәрсені еске түсіру үшін оны басқа заттармен ойша байланыстырып отыру керек. Үшінші, әріптер немесе цифрларды сақтағаннан гөрі мида сурет жақсы сақталады. Бұл өте қарапайым техника, бірақ ол үшін жаттығу керек. Көзге елестету, ойша қиялдау. Бір нәрсені есте сақтау үшін ойша қиялдауымыз қажет. Көп сөзді есте сақтау қажеттілігінен арылуға болады. Елестету арқылы фильмді, тіпті эпизодты бүге-шігесіне дейін еске түсіруге болады. Бұл есте сақтауды жақсартудың қуатты құралы болып табылады. Ақпараттарды бейнелейтін суреттерді мағынасына қарай жүйелі байланыстырып, өз киноңызды жасауға болады екен. Бейнелі түрде есте сақтау, сөзбен есте сақтаудан гөрі едәуір күшті. Өз ақпаратыңа көзбен көрген элементті қосып, оны оңай есте сақтауға болады. Бұл жерде жаттығу өте маңызды. Кеңестер мен ескертулер. Есте сақтауды дамытуға арналған ойындар мен тестілер ми жасушалары арасындағы байланысты нығайту, жаңа байланыстар жасау және есте сақтауды жақсарту әдістері. Бұл қызық әрі өнімді іс. Ми жасушалары арасындағы байланыс жаңа нәрсені білгенде немесе жаңа тәжірибе алғанда жақсара түседі. Видеоны лайк басып, пікір қалдыра кетіңіздер. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.